Айыртау топырағында дүниеге келген егіздің сыңары Гүлнәр Шаймергенқызы жастайынан газет беттеріне мақала жазып тұрған. Ол ұстаздық қызметті атқара жүріп, түрлі тақырыпта қалам тербеген. Журналистік еңбек жолында Көкшетау Правдасы газетінде, кейін Шығыс спорт өнерлері газетінің шеф-редакторы, сонымен қатар облыстық радионың бас редакторы қызметін атқарған. Шығармашылық кеште ардагер журналист өз мамандығының қыр-сырын, ғұмырдария, бірге тумақ барда бірге жүрмек жоқ екен. Текті қызы Көкшенің атты кітаптарының жазылу тарихына кеңінен тоқталды. Өзімнің туған ауылым, туған жерім Айыртау ауданына қарасты Қаратал ауылында. Өзім 10 жыл қызмет істеген Қаратал орта мектебінде осы мерейтойыма байланысты шығармашылық кеш өткізді. Енді осындай мерейлі бір қуанышты күнімде ауыл адамдарыменен, жерлестерменен кездесіп, үлкен бір марқайып қалдым. Оқсылермен қауышқаныма өте қуаныштымын. Енді осындай мерейтоймен байланысты шығармашылық кеш өткізіп, жақсы бір сәт, жақсы бір қуанышты күн сыйлағанына рахметімді айтамын. Арқашанда өзімнің ауылыма тек қана осылай жақсы қуанышты жағдайда ғана келіп тұрсам екен деген ниеттемін. Аядай ғана ауылда алғашқы еңбек жолын ұстаздық қызметтен бастаған Гүлнәр Шаймергенқызы бүгінде қаламы қарымды, елге сыйлы ардагер журналист. Өз ісінің шебері әрі қолынан қашанда қаламы түспеген белгілі журналистті қуанышты күнінде қолдап, құттықтап, еңбек жолынан бір үзік сыр айту үшін жақындары мен ауылдастары және шәкірттері жиналды. Алтын ұя мектебімізге үлкен кездесуге келіп отырмыз. Оның себепкері Гүлнәр Шаймергенқызы деген ұстазымыз бізді осы Қаратал орта мектебінде Шахмет атындағы оқып жүргенде бізді әдебиетке баулаған алғашқы ұстаздарымыздың бірі. Бүгін 70, биылғы жыл 70 жас мерей жасқа келіп отыр. Сондықтан сол ұлы үлкен ұстазымыздың шашпауын көтеріп осы Қаратал мектебіне келіп отырғандағы негізгі мақсатымыз тағы да мынау білім беру саласын жоғары көтеру, ұлағатты ұстаздар арқылы, ұстаз тұлғасы арқылы ауыл мектебіне деген өзіміздің көзқарасымызды, жанашырлығымызды білдіріп кету деген мақсатпен келіп отырмыз. Өзімнің төл ұстазым Гүлнәр Шаймергенқызына да сол отбасына, әулетіне, шаңырағына жақсы ғұмыр, жақсы өмір, ұрпақтарына жақсылық тілеймін. Шығармашылық кездесуге арнайы келген қонақтар арасында Әміре Қашаубаев атындағы халықаралық байқаудың лауреаты, дәстүрлі әнші Қажыбай Жахин ән шырқап, кештің көрігін қыздырды. Балауса Жақсыбай, Ермек Махметов, Алмас Садвакасов, Көкше, ақпарат.